Бұл жолы мониторингтік топ мүшелері түскі 12-ден бастап рейтке шықты. Дәл осы уақытта автобустарда қарбалас басталады. Рейт барысында бетпердесіз отырған жолаушыларға ескерту жасалды. Тексеріс барысында жолаушылардың дені маска режимін сақтайтыны қуантты дейді бақылау тобының мүшелері. Айта кету керек, қазір қалада мониторинг топтарының жұмысы күшейтілді. Енді олар тұрақты негізде рейтке шығып тұрады.